Наурыз жылы жыл басы, Наурыз көже ел асы. Наурызда бас қосуды, тілеу керек осыны. Наурыз бақыт жаңа күн, көже ішіп қалатын. Наурызда шашу шашылды, ақ кебеже ашылды. Тәтті наурыз көжеге тары уыз қосылды. Наурыз келді еліме, Наурыз келді жеріме, байлық бақыт тілеймін бүкіл қазақ жеріне. Жылдың басы Наурыз, жердің басы Наурыз, мерекеге арналсын бүгінгі жыр әніміз. Көктем келді балақай, жасады жер алақай, Наурыз тойын тойлайық, әсем әнге салайық. Наурыз жыл басы, мен сіздерге ақ батамды берейін. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын, қайда барсаң жол болсын, ұлыс бақты болсын, төрт түлік ақты болсын, ұлыс береке берсін, бәле жала жерге етсін, әумин. Су жылтырап бірін ашқан жастаудан, ол бұрқырап қатып қалған жастардан, күн күркіреп, жасын ойнап аспаннан, бар тіршілік наурыздан басталған. Ел де тыныш, жер де тыныш бұл күні, көреміз тек қуаныш пен күлкіні. Табысқан жұрт таныс тауып жатады, жамалғандай жептердің жыртығы. Наурыз көже. Наурыз көже жеті түрлі тағаммен дайындалады. Және наурыз мейрамында жеті үйге қонаққа жеті қонақ шақыру керек. Өзбекстанда наурыз көжеге ұқсас сумалақ деген тағам түрі бар. Ол да жеті түрлі тағаммен дайындалады. Келдің бе наурыз жыл басы, бар құтын жиып өркенің, халқың сенің сыйласың, өзіңнен өрбіл көркемін. Туған жер жұпар тұран қып, гүл шашып жатыр бар аймақ, атады елі қуантып, көктемнің таңы арайлап.